Жерлестеріміз Болгария елінен женіспен оралды. Балхан түбегінің төрінде өткен 7-ші халықаралық Аклиман ажырелия және Болгарияның розасы байқауы өңіріміздің 16 жасына женіс даңқын сездірді. Қазақстандық өнерпаздар қоржынында 5 жүлделі орын. Мәңгілік ел ұландарын теміржол вокзалында біздің түсірілім тобы да күтіп алды. Баласы бәйгеге шапса, тақымын қысатын атана. Осы кісілердің қуанышында шек жоқ. Перзенттері ел үмітін ақтады. Болгария жұртын қазақ балалары осындай деп бір мойындатты. Халқаралық байқауға құрамында 3 вокалист, 3 домбырашы, 7 бишісі бар жұлдызға жол студиясының жастары қатысты. Бұлардан бөлек Санкт-Петербург, Мәскеу, Пенза сонымен қатар Болгарияның бірнеше қаласынан өнерпаздар қатысқан. Мұндай байқау талантты жастардың танылуына мүмкіндік береді. Қазақстандық өнердің абыройын жоғарлатып, жастардың рухани дамуына септеседі, дейді жетекші. Біздің оқушыларымыз 3 бірінші орын, 2-ші, 2 3-ші орын алдық. Ол жерде Санкт-Петербург, Москва, Пенза, Россияның көп қалаларынан, Болгарияның көп қалаларынан және біздің Қазақстаннан Қарағандының Искорка би ансамблімен біздің Жұлдызға жол студиясы қатысты. Сол студиялардың ішіндегі ең организациясы ұйымдастыру жағынан, музыкалық дайындық жағынан ең мықтысы деген атақпен бізге мынандай статуэтка берді міне. Содан кейін әрқайсымызға қаланың әкімінің атынан кетен деген қаланың әкімі атынан грамота, алғыс хат, әрқайсысына жаңағындай диплом первой степени деген, диплом третьей степени деген осындай мақтау қағаздарын алдық. Өте жақсы көңіл күймен оралды. Алидар Омиралин 14 жаста. Балажаны кішкентайынан домбыраға әуес. Бұл жас өренің алғашқы жеңісі емес. Осыдан 3 жыл бұрын Қазақстанның Швейцариясы Бурабайда өткен халықаралық ақ көгершін байқауының гран-при жүлдесін жеңіп алған. Үлкен талап пен дайындықтың арқасында ол биылда жеңістің тұғырынан көрінді. Менің бірінші турда ойнаған киім ол турецкий марш, Моцарттың өлеңі әні. Көңілі шар түркештің кейі. Сон бәрін орындап бірінші орын алдым. Осы өзімнің апайыма өте қатты алғысымды білдірем. Бүгін мені Алматыдан, Болгариядан келіп отыр. Немереміз осы домбыра саласына өзі құштар болды. Осы домбыра менен 3 жыл бұрын Бурабайда международный конкурста гран-при ұтып келген. Осы енді биылғы жылы мені Алла тағалам, мына Болгариядан тағы ұтып кеп отыр. Өте қуаныштымын. Бір апта бойы бәсекесі қызған ауқымды фестивальге жерлестеріміз мықты дайындықпен барған. Оза шау бәге алған балғындарымыз бұйыртса Мәскеуге барады. Қолдарындағы шақырухат баршығының 50% жабады. Ал қазақ балаларының бабы мен бағы қосасын алатын байқау қарашаның 3 мен 5 аралығына жоспарланған. Ақмарал Көпжасарова, Ерлан Тұралиев, Жазира Бердиярқызы, оңтүстік ақпарат.